Аралдан да түрлі салада еңбек етіп, теңізді өлкенің өрістеуіне үлес қосып жүрген белсенді жастар марапатталды. Бүгінде жастар аудан халқының 24.2%-ын құрайды. Оның ішінде белсенді топ өкілдерінің басым бөлігі ауылда тұрады. Елімізде жастарды жұмыспен қамтуға, сапалы әрі жан-жақты білім алып, спортпен шұғылдануына және кәсіпкерлікпен айналысуға мемлекет тарапынан үлкен мүмкіндік бар. Аралдық жастар бұл қолдаудың игілігін көруде. Мәселен, биылдың өзінде 21 жас аграрлық несие корпорациясы арқылы 24 тұрғын ауыл аманаты жобасы бойынша жеңілдетілген пайызбен несие алып, бизнеске бет бұрды. Ал 138 аралдық түрлі бағдарламалар арқылы қайтарымсыз грантқа қол жеткізді. Шара барысында кәсібиелері өздері дайындаған өнімдерін көпшілік назарына ұсынды. Еркін форматта өтті. Жастар аудан әкіміне өздерін толғандырған сауалдарын қойып, ұсыныс пікірлерін айтты. Шара соңында жастар жанашырлары мен әр саланың көшбасшылары аудан әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Сондай-ақ өз саласында табысты еңбек етіп, көпке үлгі болып жүрген балықшы Нұрлан Жақсыбаев пен жас тазалықшы номинациясының иегері Салиға Суханбердіқызына Сарыағаш шипажайына жолдама берілді. Әкім Жолтаев, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.